Әйелің «Үй алайық, машина алайық, айфон алайық» деп айта беретін болса, ол дұрыс жасап жүр. Ол саған сенеді, ол сенің потенциалың осы нәрсені ашылатынына сенеді. Бірақ әйел адам претензиямен емес, бұны қалауы ретінде, бұл идея ретінде айтады. Сондықтан бір мына ер адам дұрыстап тыңдай алса, бұл негізі мықты идея. Ал егер де «Неге сен мені құнсыздандыра бересің, қайта қайта бір нәрсе сұрай бересің, бәрі жақсы ғой» дей берсе, ол іштей керісінше сенбей, иә, бұны идея ретінде қабылдамай тұр. Сондықтан, иә, бұл жерде екі жақтан бірге сол қалауға мақсат қойып, бірге жүре алады, соған тез жете алады. Ал егер де әйел адам оны енді бір жаңағы уайыммен айтуына мүмкін, бірақ ер адам да дұрыс қабылдап, жан айқайын қабылдап, бұл қауіпсіздікті қалап тұр әйел адам, бұл тұрып жаңағындай өмірдің жақсарғанын қалап тұр. Сондықтан бұл жаман нәрсе емес, иә, керісінше бұны жақсы жаққа асыруға болады.